Бельгияда коронавирустың таралуы бәсеңдеді. Соңғы бір тәулікте вирус 202 адамнан анықталған. Бұл алдыңғы күнмен салыстырғанда әлдеқайда аз. Корольдік келесі аптада шектеу шараларын жеңілдетудің екінші кезеңін бастайды. Мамырдың 18-нен жоғарғы сынып оқушылары мектепке қайта оралып, мұражай, кітапхана және спорттық клубтар ашылады. Бірақ аталған орындарда келушілердің саны белгілі межеден аспауы тиіс. Дегенмен елде маусымның 30-на дейін жаппай ойын-сауық шараларын өткізуге тыйым салынған. Ал мейрамхана және дәмханалар тек келесі айдың 8-нен бастап жұмыс істейді. Өзге елдерге саяхаттауға да маусымның ортасынан кейін ғана рұқсат етілмек. Шектеу шараларын жеңілдетудің екінші кезеңінде шаштараздар мен сән салондары ашылады. Бірақ олар адамдарды алдын ала жазу бойынша қабылдап, барлық сақтық шараларын сақтау тиіс. Әлеуметтік қашықтықты орындау да міндетті. Ал базарлар жергілікті биліктердің рұқсатымен ғана ашылу керек.